Француздық алып компаниялар Қазақстанға келуі мүмкін. Әсіресе энергетика саласында ықпалдастыққа дайын. Олардың бір қатарымен бүгін ертең мемлекет басшысы кездеседі. Мәскеуден кейін Қасым-Жомарт Тоқаев Парижге ресми сапармен барды. Кәрі құрлықтағы Париж, Орталық Азиядағы Астана екеуінің арасы тым алшақ, бірақ байланыста бұл ғашықтық кедергі емес, бұрыннан сенімді серіктес. Алыс беріс, барыс келіс кідірген емес. Былтырғы өзара тауар айналым 3 миллиард долларға жетті. Биылғы меже одан да асқалы тұр, 8 айдың салыстырмалы қорытындысы 80%-ға таяды. Сарапшылары президенттің осы сапар аясында тағы бір қатар келіссөз жасалады деген болжам айтып отыр. Геосаяси жағдайдың шиеленіскен кезінде, тұрақсыздық кезінде Франция өзі үшін тұрақты, сенімді серіктестерді іздейді. Қазақстанды тура осылай тұрақты, сенімді серіктес ретінде қабылдайды. Сол үшін Қазақстанға өзінің тауарларды таситын баламалы маршруттарды дамытуға көмектесуге дайын. Энергия жаһан жұртын тығырыққа тірегелі тұрған қауіптің бір осы. Электр қуатының жетіспеушілігі бізде де бар. Оған ерте қамданбаса болмайды. Француздық компаниялар осы бағытта ықпалдасуға бейіл. Жасыл энергетика мен атом энергетикасы екеуіне де ұсыныстары дайын. Developing the South Torkuduk project. 19 атом электр станциясы, 58 ядролық реакторы бар елде тұрамын. Бұл станциялар тура біздің қасымызда тұр. Олар қауіпсіз, жұмысына күмән жоқ. Бастысы қалдықтардың қоршаған ортаға таралмауын қамтамасыз етіп тұр. Тағы бір күрделі проблема логистикалық тізбектердің үзілуі. Европа мен Азия арасын жалғайтын жаңа жолдар керек. Франция қарым-қатынасқа қарқын берсек деп отыр. Сапар аясында осы бағытта да шешімдер қабылдануы мүмкін.